аптада өткен облыстық әкімдіктің отырысында үш мәселе қаралды. Алғашқысы облыс әкімінің есепті кездесуіне қатысты. Шара барысында өңір басшысына 210 сұрақ түскен екен. Базналарын арқалап келгендердің арасында жергілікті жерде проблемаларын шеше алмаған елді мекендіктер де аз болмапты. Бұл ретте Құмар Ақсақалов өз ісін тиянақты атқара алмайтын аудан әкімдеріне ескерту жасады. Жалпы қойылған сауалдардың барлығы дерлік қаражаттың бөлінуін талап етеді. Қазір өткір тұрған мәселелерді шешуге бюджеттен қаржы қарастырылуда. Айта кеткен жөн, ақша тек тұрғын саны көп ауылдарға бағытталмақ. Петропавл қаласы бойынша да шаһарлықтардан көптеп өтініш түсті. Бір аутизм балаларға арналған орталық жайында. Өңірде аталған дертке шалдыққан 416 балғын бар. Өңірде арнайы түзету мектебі бар, онда 200 шақты балғын оқытылады. Аутизм балаларға арналған 2 инклюзивті кабинет жұмыс істейді. Биыл тағы 3-үшеуін ашу жоспарда бар. Қазір өңір басшылығы Мирас республикалық қорымен бірлесіп жұмыс атқаруда. Шаруа оң нәтижесін беретін болса, ерекше балаларға арналып орталық ашу мәселесі қарастырылмақ. Жалпы облыс әкімінің есептік кездесуінде көтерілген барлық сұрақтардың шешілуі бақылауға алынған. Кейін әңгіме ауаны мемлекеттік қызметшілердің қазақ тілін меңгеруіне көшті. Оның деңгейін жыл сайын ұлттық тестілеу орталығының мамандары тексереді. 2016 жылы ұлттық тестілеу орталығымен өткізілген қазтест сынағына 2600-ден астам адам сынаққа қатысса, 2017 жылы 5115 адам сынақтан өтті. 2018 жылы республикалық тестілеуге 1981 адам қатысты. Соның ішінде 156 адам ұлттық орталықтың сертификатына ие болды. Өткен жылы Айыртау, Жамбыл, Мағжан Жұмабаев және Ғабит Мүсіреп атындағы аудан өкілдері сертификаттық тестілеуге қатыспандығын айта кету қажет. Бұл ретте көш соңынан көрінген аудан басшылары облыс әкіміне тұшымды жауап қатпады. Бірі сертификаттың құны, яғни 5000 теңге өте қымбат десе, екіншісі дайындық бәрібір осал сынақтан өтудің мағынасы жоқ дейді. Алайда шаруаны реттеу қажет. Бағасы тым қымбат емес. Оны арнайы бюджетке алдын ала, оны жоспарлап салу керек тұғын болады. Әртүрлі себептер бойынша олар ол ақшаны алып тастағаннан кейін адамдар қатыса алған жоқ. Егер биыл қазір жоспарда көріп отырмыз, аудандардың көбісі осы өткен жылғы қателіктерді өзгертіп, қазір ақшаны салып, арнайы дайындалып жатыр. Мемлекеттік органдарда іс-қағаз қазақ тілінде әлі сылбыр жүргізіледі. 2017 жылы облысымыз республикалық деңгейде 3-ші орынға ие болса, былтыр 7-шіге табан тірепті. Сөйтсек, білдей бір аймақты құжат айналымын әлі де қазақша жасай алмайтын Жамбыл мен Темірязев аудандары артқа тартып тұр. Олқылықтың орын алуына тек аудан әкімдерінен ғана емес, тілдерді дамыту басқармасынан кеткен ағаттық себеп дейді Құмар Ақсақалов. Сондықтан бақылауды күшейткен жөн. Өңірдегі әскерге шақыру науқаны да тиісті деңгейде жүзеге асырылып жатқан жоқ. Весна 2018 года мы недовыполнили. 2018 жылы көктемгі әскерге шақыру науқанының жоспары орындалмады. Оны облыстық әкімдіктің отырысында да қарастырдық. Ал күзгі маусым керісінше артығымен орындалды. Былтырғы жағдай тағы қайталанбақ. Биылғы көктемде отан алдындағы борышын өтеуге шақырылғандар өте аз. Бұл жергілікті атқарушы органдардың өз жұмысын дұрыс орындамауынан туындап отыр. Өңір бойынша биыл 4156 азамат әскерге шақырылуы тиіс екен, алайда бұл сан ағымдағы жылдың көктемінде бірден 10 есеге қысқарыпты. Олардың тек 380-і көктемгі науқанға ілікті. Бұл бізге қойылған талаптың 63% ғана. Меже, Есіл, Қызылжар, Мағжан Жұмабаев, Тайынша аудандары мен Петропавл қаласында толық орындалмады. Оған қоса отан алдындағы борышын өтеуден жалтарып жүрген 761 жігіт іздестірілуде. Олардың 528-і облыс орталығының тұрғындары. Қорғаныс істері жөндегі департаментінің қызметкерлері әскерге шақыруды тұрғындардың үйіне әлі күнге дейін қағаз жүзінде жолдайды екен. Көп жағдайда азаматтар өздерінің мекен жайларын өзгертіп жіберген. Бұл ретте мамандар қалалық полиция басқармасымен бірлесіп жұмыс істеуге ниеттеніп отыр. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Францияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Филипп Мартине облыс әкімі Құмар Ақсақаловпен жүздесті. Жиында алғаш болып сөз алған аймақ басшысы екі елдің арасындағы қарым-қатынастың артып келе жатқандығын айтты. Сондықтан өңірімізде бірлескен жоба жүзеге асса, нұр үстіне нұр болар еді деді. Франция мемлекеті Қазақстан экономикасы салған инвестициясының арасындағы сол 5-ші орында. Басқа мемлекеттер салыстырғанда. Сондықтан Франция мемлекетінің кәсіпкерлерімен бірге біздің облысымызда да бір инвестициялық жобаны іске асыруға біз дайынбыз. Жалпы солтүстік Қазақстан француздықтар ат басын бұрған екінші аймақ. Осыған дейін олар Ақмола облысында болып өз жобаларын таныстырған екен. Бүгін кезек өңірімізге келді.
Қазірге стратегическим партнерством. Негізінен біздер Қытай нарығына бағытталған зауыттар саламыз. Яғни шошқа еті толығымен аспан асты еліне экспортталады. Ресейдегі фирмамыз өте табысты жұмыс істеуде. Алдыңғы қатардағы кәсіп орындардың бірі. Қытай нарығына әлі де көп өнім жеткізуді қалаймыз. Сондықтан қазір кәсіпкерлеріміз тиімді жобаны жүзеге асыратын жер іздеуде. Сіздерге келгендегі мақсатымыз да сол. Француздар 15 жыл бұрын Ресейде шошқа фирмасын ашыпты. Жиын барысында оның жұмысында таныстырып өтті. Қазір зауытта 60 мың бас бар екен. Жылына бір аналық шошқа 36 торай береді екен. Нақ сондай зауытты олар бізде де салмақшы. Критерий. Как мы будем выбирать место? Ең бастысы зауытты салсақ, жақын маңда сыйымдылығы 100 мың тонна болатын элеватор болса екен дейміз. Тағы 10 мың гектар жер қарастырылғаны жақсы. Өйткені шошқаларға арналған азықты өзіміз даярлаймыз. Тағы инфрақұрылымдық желілерді тартуға көмек қолын созсаңыздар деймін. Ал ең бастысы Ресейдің Липецк өңірінен мал әкелу үшін рұқсат берілсе екен дейміз. Яғни шекарадағы мәселені шешу қажет. Ал технологияларды игеру және адамдарды оқыту жағын өз мойнымызға аламыз. 800 маманды әкеліп жергілікті тұрғындарды оқыта аламыз. Тағы осы жерде жұмыс істейтін серіктестіктер де қажет. Француздықтар өңірімізде шошқа зауытын салса 200 миллион евро қаржы құюға дайын. Жоба екі кезеңмен жүргізіледі. Алғашқысында асыл тұқымды мал әкелініп, арнайы база салынбақ. Кейін үш тауарлы ферма салу көзделуде. Поддержка на уровне государства. Мемлекет тарапынан қолдау болады. Жалпы елімізде инвесторларға жақсы жағдайлар жасалған. Ірі инвестор келсе, біздер бюджет есебінен инфрақұрылымды тартып береміз. Ал Ресейден мал әкелу жағын шешу еш қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Сондықтан біздер жан-жақты қолдау көрсетуге дайынбыз. Жер таңдауға да көмек көрсетеміз. Бізде бүгіндері Тайынша ауданында осындай зауыт бар. Сондықтан қиындық болмайды деп ойлаймын. Оның үстіне биыл біздер соя алқабын ұлғайтпақпыз. Ал шошқа шаруашылығын дамыту үшін ең бастысы азық болса жеткілікті. Өңіріміз астық өндіруден де өзге аймақтарға қарағанда көшілгері, сондықтан таңдау біздің өңірге түсуі тиіс деп облыс әкімі қалжыңдап та қойды. Ал ең бастысы қос тарап тек ауыл шаруашылығында ғана емес, тағы туризм, мәдениет салаларында бірлесіп жұмыс істеуге дайын екендіктерін жеткізді. Облыс орталығында әдеп жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Жиында 11 сауал қаралды. Соның үшеуі тәртіптік іс. Ең алдымен Ақайың ауданына қарасты Астрахан селолық округінде орын алған келеңсіз оқиға қаралды. Аталған ауылдық округ әкімі Айгүл Жүнісбаева үстіміздегі жылдың күзінде алқабынан картобын жинай алмай жүрген кәсіпкерлердің біріне көмек қолын созбақшы болып, өзінің қарамағындағы мамандардың бірі Айман Әбілмажиноваға бұл іске жұмысы жүргендерді тарту қажеттігін тапсырды. Оны дұрыс түсінбеді ме, әлде екі қолға бір күрекпен қамтылмағандарды іздегісі келмеді ме, әйтеуір мемлекеттік қызметші бұл шаруаны мектеп директорына жүктеген. Осыған байланысты мектеп директоры қаулы шығарып, 9 қазан сейсенбідегі сабақты демалыс күн, яғни сенбіге ауыстырған. Ал картоп жинауға барлық оқу ошағының ұжымымен 11 сыныптың бір оқушысы тартылған. Кейін нақ осы іске қатысты Айман Әбілмажинова өз басшысы, яғни селолық округ әкіміне қатысты әдеп жөніндегі нормалар мен оқу ошағының жұмыс жоспарын бұзды деп шағым түсірген. Жиында олардың бірі де бас көрсетпеді. Ал сөз алған облыс әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілі Дулат Тайшабай айтуынша, бұл ауылдық округтегі алғашқы шу емес. Аталған мемлекеттік қызметші Айман Әбілмәжінова осы іске қатысты бізге келіп, өз шағымын білдірген болатын. Біз атқамінермен сөйлестік, ол осындай жағдайдың шынымен болғанын растады. Тіпті аудан басшысы оған 90 айында сөгісте жариялады. Жалпы айта кетейін, селолық округ әкімдігі ұжымының моральдық-психологиялық қарым-қатынасы нашар. Содан даулы жағдайлар жиі туындайды. Астрахан селолық округының әкімі Айгүл Жүнісбаеваның бір тәртіптік жазасы бар болғандықтан әдеп жөніндегі кеңес мүшелері бұл істі тоқтату туралы ұсыныс тастады. Кейін талқыланған сауалға қатысты да нақ осындай пікірлерін білдірді. Уәлиханов ауданындағы Қайрат селолық округының әкімі Ержан Бітниев аудан басшысының есеп беру кездесуінде жасаған ұсынысы үшін кеңеске шақыртылған. Оқиға үстіміздегі жылдың қаңтар айында орын алыпты. Есеп беру кездесуінде Қайрат селолық округының әкімі Ержан Бітниев ең алдымен аудан азаматтарының пікірін тыңдап, содан кейін ғана жиынға қатысып отырған өзге өңір тұрғындарына сөз беру керек деген ұсынысын айтқан. Бұл жиынның видеосы аудандық әкімдіктің Facebook парақшасында да бар. Онда мемлекеттік қызметші ешбір адамның арнамысына тиетін сөз айтпаған, бірақ оның атына Мәулет Айтмағанбетов атты азамат шағым түсіріпті. Бұған қатысты Қайрат селолық округының әкімі Ержан Бітниевтің өз айтары бар.
С моей стороны, я думаю, что никаких нарушений закона не было. Менің тарапымнан заң бұзушылық болған жоқ деп есептеймін. Мәдениетті түрде хабарлама жасадым. Ал осындай ой білдіруді ауыл тұрғындары ұсынды. Өйткені Айтмағамбетов есептік жиындарға жылда қатысып, кездесу ұшумен аяқталады. Бұл тәртіпті елді мекен тұрғындарына сөзді тимеді. Сондықтан мен ең алдымен нақты ауыл азаматтары өз базыналарын жеткізсе екен дедім. Ал аталған ер адам ауылда тіркелген болса да, 15 жылдан астам уақыттан бері онда тұрмайды. Ақмола облысында тұрмыс кешеді. Оның үстіне Мәулет Айтмағамбетов Қайрат селолық округінде бірнеше нысанды сатып алып, рәсімдемей жүрген көрінеді. Нәтижесінде мемлекетке салық төленбейді. Оның үстіне ғимараттар не қалыпқа келтірілмейді, не маңайды абаттандырылмайды екен. Сондықтан кеңес мүшелері жауапсыз кәсіпкердің ісін реттеу қажет деді. Ал келесі қаралған сауалда жиылғандар бірден сыбайлас жемқорлықтың иісі аңқитынын аңғарды. Мәулет ауданындағы Становое селолық округінің әкімі Рахымжан Әбденов Афонкино ауылындағы жолды шілде айында қалыпқа келтіруі тиіс болатын. Мердігер компанияға тіпті алдын ала қаржыны да аударып қойған. Өз емес әрине қарамағындағы маман оның бұл әрекетін атқамінер білмейдіміз. Никаких перечислений средств финансов ни в коем случае. Менің рұқсатымсыз ешбір қаржы аударылмасын деп қатаң ескерттім, бірақ қызметке жаңадан келген бас есепші бұл айтқанымды тыңдамай мердігер компанияға ақшаны аударып жіберген. Мен онысын білмедім. Сүлейменов жеке кәсіпкерлігі жөндеу жұмыстарын шілде айында бастауы тиіс еді. Алайда олар Есіл ауданында еңбектеніп жатырмыз деп уақытылы келмеді. Кейін мен талай рет хабарластым. Олар бізге 42 айында бірақ жолықты. Сөйтіп жөнделуі тиіс жолға қиыршық тас төселмей, бюджеттен бөлген 858 мың теңге де кәсіпкердің қалтасында кеткен. Ал Рахымжан Әбденов болса, қазан айына дейін бұған қатысты ешбір шара қолданбай жүріпті. Тек айдың 17-сі ғана жеке кәсіпкерге хабарлама жіберіп, кейін сотқа өтініш тастаған. Бүгіндері компания жол жөндеуге алған қаржыны және 60 мың теңге көлемінде айыбақы төлеген. Ал Афонкинадағы жолды енді басқа әкім қалыпқа келтіретін болады. Өйткені кеңес мүшелері Рахымжан Әбденовті жұмыстан босату туралы ұсыныс жасады. Биыл мәслихаттардың құрылғанына 25 жыл толып отыр. Осыдан ширек ғасыр бұрын 7 наурызда халықтық депутаттар кеңесінің орнына жаңа орган мәслихаттар құрылды. Еліміз егемендігін алып аяққа енді тұрып жатқанда тұрғындардың қордаланған мәселелерін шешу депутаттарға оңай соққан жоқ. Сол кездегі жағдай облыстық мәслихатта 3 бірдей шақырылым бойы хатшы болған Еренбек Әубәкіровке жақсы таныс. Бірінші шақырылымға сайланған депутаттар әртүрлі мына ұлт өкілдерінен болды, әртүрлі қоғамдардан болды. Бюджет қабылдағанда, сонда әрбіреуі өзіне тартатын. Өзінің сайланған мына округына тартып, солардың берген аманатына сайлаушылардың соны орындағысы келеді. Ауыл уақытта жіберілген қаржының өзі шамалы ғой. Сондықтан да кері тартыс болып, сессия 2 күн өтеді. Кейін бұл тәртіп өзгертіліп, тұрақты комиссиялар құрылған екен. Олар сессия алдында 2-3 күн бұрын жиылып, барлық сұрақтарды қарастырып, жиынға келгенде тек нақты мәселелер ғана талқыланыпты. Ал ол кезде халықтың көтерген базынасы көп болған. 5 жылдың ішінде мына қаржының тапшылығына байланысты медициналық пункттар ауылда жабылып, мектептер, кішкентай мектептер жабылып, қаржы жоқ. Сондай қиын жағдай болды. Олана жол, ана мұна мәселесі бұлай тұрғанның өзінде, сол жұмыссыздық болды, ауылда тіпті. Сондықтан сондай қарапайым мұна көкөйтесті әрбір отбасының мәселесін шешу керек болды. Соны қарайтынбыз алдыменен. Жалпы бірінші шақырылымға 219 депутат сайланыпты. 45-і облыстық деңгейдегі халық қалаулары болған. Ал 1999 жылы олар тағайындалған мерзім аяқталып, жаңа депутаттар құрамы жасақталыпты. Бірақ Еренбек Әубәкіров облыстық мәслихат хатшысы болып қала берген. Сөйтіп қызметін 3-ші шақырылымда да, яғни 2003-2007 жылдар аралығында жалғастырды. Кейін зейнетке шығып, өз орнын Қайырлы Едіресовке босатып берген. Ол да 4-ші және 5-ші шақырылымдар бойы депутаттар жұмысын бақылаған. Мерейтой қарсаңында қазіргі облыстық мәслихат хатшысы Владимир Бубенко барлығы кездесіп, өткен күндерді еске алысты. Депутаты уделяли первостепенное внимание вопросам. Депутаттар әрқашан халықтың мұң-мұқтажын қозғап, ел экономикасының дамуына зор үлес қосты. 2016 жылы сайланған 6-шы шақырылымдағы халық қалаулыларының қатарында бизнес өкілдері, ауыл шаруашылығы және әлеуметтік сала қызметкерлері бар. Олар өз секторларындағы проблемаларды жақсы біледі, әрі оларды шешуге тырысады. Бүгіндері ел игілігі үшін жұмыс істеп жатқан өңірдегі 217 депутаттың 28% әйел азаматтар екен және барлығының 92% Нұр Отан партиясының мүшелері.
өңірде Наурыз мерекесін тойлау бір апта бұрын басталды. Бір жасыңызбен бүгін мұсылман күнтізбесіне сәйкес шуақты көктемнің алғашқы күні, яғни көрісу мейрамы. Аязы ызғарлы, қары қалың, қыс артта қалды, табиғат жаңарып оянуда. Ал жұртшылық болса, бір-бірін қонақ қылып, сәлем берісіп жатыр. Шынын айту керек, кезінде кеңес үкіметі 70 жыл бойы Наурыз мерекесін тойлатпай келген. Ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздікке қол жеткенде ғана барып, ұлттық мерекеміз қайта жаңғырып, сәйкесінше Наурыз мейрамының негізгі салттарының бірі көрісу рәсімі де аталып өтіледі. Біздің жастық кезіміз ол енді 50-ші жылдардың 60-ші жылдар ғой, иә. Ол кезде мындайды біз естіген жоқ едік, иә. Өзі Наурыздың өзін, Наурыз мейрамының өзі осы мінекей бір 15-20 жылдың бер жақ бер жағында ғана мінекей қайтадан жаңарып түлеп мінекей халыққа жеткізіліп жатыр ғой. Ал көрісу деген ешқандай ондай біз естіген жоқ едік. Сондықтан мінекей бүгінгі күн біз үшін бір өте бір жақсы күн деп есептейміз. Өйткені осы кейінгі жастарға, кейінгі балаларға осындай бір жаңа дәстүрді, жақсы дәстүрді қандарына сіңіріп айтып кетсек, біз соған риза болар едік. Облыстық ардагерлер кеңесіне бүгін Әл-Фараби мектеп-лицейінің оқушылары мен мұғалімдері келген. Жеткіншектер аға буын өкілдерінің халін сұрасып, әңгіме дүкен құрды. Тілектерін білдіріп, қазыналы қарттарымыздың баталарын алды. Бүгіннің ішінде біз үш жерге барып, үш жерге үлкен кісілерге сәлем беріп, арнайы пісірілген Наурыз көжемізді таттырып, бауырсағымызды апарып, ән күйімізді көңілдерін қазақтың домбырасымен, қазақтың әдемі әнімен ол кісілердің көңілін көтеріп, мынау жаздан жазға қыстан аман шықтық деп үлкен бір қауышатын түске дейін әйтеуір біз өзіміз сыртқа барып үлкен кісілерге сәлем беріп, және өз мектебімізде де үлкен кісілер дастырқан жайып кіші буын өкілдерін күтіп отыр қазір. Наурыздың 22-сіне дейінгі әр күнге жеке тақырып берілген. Мысалы, сенбілік шаралар жасыл қала, жасыл ел атауымен өтті. Солнечный кентіндегі қос қабатты баспанада жасы 90-ға таяп қалған Галина Краснопевцева жалғыз өзі тұрады. Ғимараттың маңына қар жиналып қалыпты. Оны облыстық жастар орталығының өкілдері тазалап жатыр. Очень благодарна ребятам. Балаларға алғысымды айтам, оларды шақырып едім, келіп қарды тазалап жатыр. Бұл шаруаны мен өзім атқара алмайм. Жаны жайсаң ол қыздар мені үйімде бұған дейінде болды. Онда көмір кіргізді, су тасыды, маңайды жинап берді. Осы үшін жастарға мың рахмет. Жұмыс жылдам аяқталды, маңай әп-сәтті тазарып шыға келді. Енді мына жердің қарын тазалау қажет. Ал бұл шаруа оңайға соқпады, қатып қалған қарды біраз тазалауға тура келді. Жұмыс барысын Галина әжей терезеден қарап тұрды. Айта кетейік, облыстық жастар орталығының өкілдері бұл шараны Наурыз мерекесіне арналған кезекті акция аясында ұйымдастырып отыр. Ауқымды шаралар жалғасын таппақ. Жексен бүгін жаңа отан отбасынан басталады. Негізінен отбасымызбен жаңа жылға, жаңа Наурызға қарсы алу шаралары өткізілсе дейміз. 18 күні жас келсе іске деген тақырыппен алып отырмыз. Яғни бұл күні жастар жылына арналған негізгі үлкен мерекелік шаралар жүргізілетін болады. Оның ішінде мысалы жастар саясаты жөніндегі басқарма автобустарда түрлі домбырашы, күйші, әнші жігіттер автобусқа шығып, солармен бірге, жолаушылармен бірге ән айтсақ деген түрлі шараларды ұсынып отыр. Ал Наурыздың 19-ы қайырымдылық қайырымды сақырыбына арналмақ. Ата айтып тұрғандай, бұл күні жомарт жандар мұқтаж адамдарға қолдан келген көмегін көрсетеді. Көпбалалы отбасылар, аз қамтылған жанұялар, қариялар мен мүгедектер де назардан тыс қалмайды. Көтеріңкі көңіл күй, ұлттық ән мен би және ойындарға толы нағыз мереке 20-сынан бастау алады. Мейрамды әрбір балабақша, мектеп, кәсіпорын мен мекемелер өз ұжымдарында тойлауға міндеттелмек. Ұлттық киім киіліп, қазақтың кең дастарханынан дәм татылатын болады. Бұл ұлыстың ұлы күнін атап өтуге бағытталған шаралардың тек бір парасы ғана. Демалыс күндері өнерсүйер қауымның делебесін қоздыратын республикалық аламан айтыс ұйымдастырылады. 16 Наурызда оқушылар сарайында жерлесіміз Ерік Қасқаров атындағы жас ақындар мектебі ресми түрде ашылатын болады. Сонымен қатар сол күні 16 күні сол жерлесімізге арналған республикалық конференция өткізілетін болады. Бұл конференция еліміздің белгілі ақын әдіскерлері қатысатын болады. Сонымен қатар 17 Наурызда аламан айтыс өткізілетін болады. Бұған еліміздің ең мықты деген айтыскерлері, ақындары қатысатын болады. Осылайша ертеңнен бастау алатын Наурыз мейрамын тойлау ағымдағы айдың 24-ні дейін жалғасады. Мерекеге Қорған, Түмен, Омбы облыстарының өнер иелері де ортақтаспақ. Сондай-ақ қазақстандық эстрада жұлдыздары да мерекенің көркін қыздырады. Басталаңда тақырыптық 7 киіз үй тұрғызылмақ. Әрбір шаңырақ ұлы даланың 7 қырына арналады. Осылайша тұрғындар атқа міну, кен өндіру, аң стилі, алтын адам мен ұлы жібек жолының тарихымен танысу мүмкіндігіне ие болады.
Қазақ автожол серіктестігінің мамандары бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне арнап баспасөз турын ұйымдастырды. Бұл республикалық маңызға ие Петропавл Астана автомобиль жолының 473 шақырымы, яғни Бескөл ауылының сыртын. Қазір мұнда Қазақ автожол серіктестігінің КамАЗы жұмыс істеп жатыр. Нақтырақ айтсақ, арнайы көлік ішіндегі маман көктайғақтың алдын алу үшін трассаға тұсқым қоспасын шашып жүр. Согласно нормам и требованиям, нужно всегда... Талап бойынша жолдың дөңес және төмен орналасқан жерлеріне инертті материал төсілу қажет. Мәселен, қазір біздің мамандар Бескөл ауылының сыртындағы көпір маңына тұз құм қоспасын себуде. Осылайша көктайғақтың алдын алып жатырмыз. Қарамағымызда инертті материал шашатын 28 машина бар. Олармен өңіріміздің аумағындағы барлық республикалық маңызға ие жолдарда жұмыс жүргіземіз. Қазақ автожол серіктестігінің филиалы республикалық маңызға ие жол бойындағы бағандарға, электронды таблоларға және ескерту белгілеріне де жауапты. Яғни аталған мекеме трассалардың шетіне осы аталған дүниелерді орнатуы тиіс. Мысалы, кәсіпорын өткен жылы Аққайың ауданына қарасты Астраханка селосының ішінде автомобиль жылдамдығын көрсететін қондырғын іске қосыпты. Бұл мұндай жаңашылдық өңіріміздің басқа да елді мекендерінде пайда болмақ. Сонымен қатар жолдағы жанармай құю бекеттері, дәмханалар маңында заманауи әжетханалар да салынып жатыр. Соның бірі мына дәретхана, оның іші таза, жарық әрі жылы суға дейін бар. Қар тазалау ісі де басты назарда. Бұл жұмысқа 60-қа жуық маман мен бірнеше техника жұмылдырылған. Оның біреуін Анатолий Самковский тізгіндеген. Жерлесіміз қазір Тегеурінді Урал мен Аралағаш ауылының маңында жүр. Ол бір тәуліктің ішінде 500 шақырымға дейін жолды еңсеріп, Ақұлпаны трассаны шетіне шығарады екен. К работе мы приступаем и ночью, и когда... Күндізді түндіде жұмыс істей береміз. Басты мақсатымыз жолды тазалау. Бұл қар көп, сондықтан тоқтаусыз қызмет етіп жатырмыз. Көліктердің жол шетіне шығып кету фактілері де кездесті. Оларға тоқтап көмектестік. Өзімнің машинам жаңа Тегеурінді. Онымен еш қиындықсыз қар тазалауға болады. Сонымен қатар, кейбір мамандар жол шетіндегі қарды күрекпен тазалайды. Мысалы, қазір бір топ жігіт ескерту белгісінің маңына жиылған ақ ұлпаны лақтырып жатыр. Жалпы бүгінде Қазақ автожол серіктестігінің облыстық филиалы өңір аумағындағы 1468 шақырым республикалық маңызға ие жолға жауапты. Осынша қашықтықтағы трассаны күтуге биыл 1 миллиард 77 миллион теңге бөлініпті. Бұл ақшаға біраз шаруа тындырылған. Тайғақ жерлерге 250 дана биылға знак орнаттық. Халықтың біліп тұру керек, қай жерде қауіпті аймақтар бар екен. 2000 куб құм дайындалды бізде, 300 тонна тұз, технический тұз дайындалды. Оны бәрін біз араластырып, бәрін жолға дайындап қоямыз. Ол бізде өзі ноябр айында өзі бәрі дайындалып тұрады. Енді кәсіпорын өкілдері көктемгі су тасқынына дайындық жұмыстарына кіріспек, яғни мамандар жол асты құбырларды тазалауға, ескерту белгілерін орнатуға әзірленіп жатыр. Өңірдегі өзен көлдерде аэрация жүргізілуде. Мөңке, Көксерке, Алабұға, Ақтабан мен Шортан, Қызылжар ауданына қарасты Лебяжі көлі балықшылардың сүйікті мекені. Мұнда 10-нан астам түрлі су маржанына қармақ салуға болады. Алайда олжалы қайту үшін алдымен оларды құтқару қажет. Балықтарды аман сақтап қалу үшін аэрация шараларын жүргізу қажет. Шаруаны біз ақпан айында бастадық. Бүгін Лебяжі көлін оттегімен байыту үшін 4-ші мәрте келіп отырмыз. Әрдайым судағы ауаның деңгейін бақылауда ұстаймыз. Оны анықтаудың екі түрі бар. Бірі ауыз алу. Егер балықтар торға еніп, одан қашуға тырыспаса, оттегінің аз екенін түсінуге болады. Ал екінші әдіс оксиметр құрылғысы арқылы жүргізіледі. Екі бақылаудың нәтижесі көрсеткенде Лебяжі көліндегі оттегінің деңгейі нормаға сай. Сонда да мамандар ойықтар қазуды жалғастырып жатыр. Тракторды көлді жалға алған шаруа қожалығының қызметкерлері арнайы бұрғымен жабдықтапты. Техниканың қазған жерлеріне қамыс не болмаса сабан тығылады. Ол арқылы суға оттегі өтеді. Бұл байырға әдіс болса да әлі де өте тиімді дейді мамандар. Бірақ трактор кейде қалың қар арқылы өте алмайтын көрінеді. Сондықтан көмекке мынадай бұрғылау құрылғысы келеді. Онымен тіпті нәзік жанды да шаруаны әпсетсе атқара алады. Себебі аппаратпен жұмыс көп уақыт пен күшті талап етпейді. Мәселен, қалыңдығы 1 метр болатын мұзды біз шамамен 10 секундтың ішінде ойып жасай аламыз. Сорғы орнатылады. Құрылғы тіршілік көзін шашырату арқылы оны оттегімен байытады. Осылайша ауаға толған су қайтадан мұз астына кіреді. Қыста балық аулайтындардың жасайтын ойығы бұдан бірнеше есе үлкен, бірақ пайдасы мүлдем жоқ екен. Керісінше қармақ құратын адамдар оттегі бар суды сыртқа шығарады да балықтарға ауа жібермейтін көрінеді. Жалпы аэрация шаралары өңірдегі 90 су қоймасында жүргізіліп жатыр.